2022 жылдың 29-шы қыркүйегінде Дүниежүзілік банк әлемнің 214 еліндегі ең беделді жыл сайынғы мемлекеттік басқару индикаторлары зерттеулерінің нәтижелерін жариялаған болатын. Сыбайлас жемқорлықты бақылау индексі бойынша Қазақстан кестенің ортасында. Бір жыл ішінде еліміз өз позициясын 6 тармаққа жақсартты. Ал жалпы соңғы 5 жылда 2 еседен астам өсім байқалады. Алайда, жемқорлыққа қатысты қылмыстарды анықтау және ашу жөніндегі жұмыстарды әлі де күшейту қажет. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі кеңесте атап өтті. Азаматтар мен кәсіпкерлерге пайдасы тиетін нақты өзгеріс жасауға тиіспіз. Сондықтан менің тапсырмам бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасы әзірленді. Жалпы тұжырымдамада сыбайлас жемқорлықпен күресуге арналған ауқымды шаралар қарастырылған. Еліміздің құқықтық жүйесі үшін мүлде жаңа институттар бар. Мемлекеттік қызметшілердің жылжымайтын мүлік, автокөлік және басқа да қымбат дүниелер сатып алуы қатаң бақылауға алынады. Сонымен қатар, шенеуніктердің адалдығын тексеруге арналған Integrity Check әдісін атап өтуге болады. Әрине, бұл ұсынысты әлі де жан-жақты пысықтау қажет. Дегенмен, халықаралық тәжірибеде мұндай тексерістер жақсы нәтиже көрсетуде. Басқа да бірқатар маңызды шараларды жүзеге асыруымыз керек. Сондықтан, бүгін маған таныстырылған тұжырымдаманың жобасын бекітемін. Алайда, жұмыстың тиімділігін нақты нәтиже бойынша бағалайтын боламын. Түпкі мақсат – сыбайлас жемқорлықтан таза қоғам қалыптастыру. Жемқорлықты жою үшін оған бүкіл ел болып қарсы тұруымыз керек. Оған қоса, заңнамалық шаралар қабылдауға тиіспіз. Сонымен бірге жемқорлыққа қатысты қылмыстарды анықтау және ашу жөніндегі жұмыстарды күшейту қажет. Сонда ғана жемқорлықпен табанды түрде күресе аламыз. Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаты қоғамның сұраныстарына қарай ұлттық практика мен озық шетелдік тәжірибені ескере отырып, одайы жетілдіріліп отырады. Осыған орай, мемлекеттік қызмет жүйесін және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды одан әрі жетілдіру мақсатында 2019 жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі болып қайта құрылған болатын. 2022 жылы 2 ақпанда Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттың 2022-2026 жылдарға арналған тұжырымдамасы және оны іске асыру жөніндегі іс-қимыл жоспары бекітілді. Тұжырымдама сыбайлас жемқорлықтың салдарымен күрестен алғышарттарын жүйелі түрде жоюға, күшті сыбайлас жемқорлыққа қарсы мықты иммунитетті қалыптастыруға, барлық бағыт бойынша ымырасыз күреске көшуге бағытталған. Іс-қимыл жоспарларында мынандай міндеттерді шешуге бағытталған тұжырымдама ережелерін іске асыру жөніндегі іс-шаралардың нақты тізбесі көзделген. Сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілікті қалыптастыру, сыбайлас жемқорлық мүмкіндіктерін болдырмау, жауапкершіліктің бұлтартпастығын қамтамасыз ету жөніндегі шараларды жетілдіру, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда азаматтық қоғамның рөлін күшейту, сыбайлас жемқорлыққа қарсы шараларды іске асырудың тиімді мониторингін қамтамасыз ету, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі уәкілетті органның қызметін одан әрі жетілдіру. Сондай-ақ, 2022 жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі әрбір облыс және республикалық маңызы бар қала үшін сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасын әзірледі. Бұл туралы антикор басшысы Олжас Бектенов алқа отырысында мәлімдеді. Оның сөзінше, аталған тәуекелдер картасы нақты өңірдегі аумақтық органдардың жұмысына бағдар болмақ. Сонымен қатар, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет, мемлекеттік қызметшілер тарапынан заңсыз араласу және бизнеске қысым жасау фактілерін анықтау бойынша жүйелі жұмыс жүргізуде.